мен өзім 4 жастан бастап фортепианоға ойнап бастадым. А 5 жасымдан бастап мен ағашқы шығармамды шығардым. Ол шығарманы мен өзім анамына арнап шығардым. Мені ешкім үйреткен жоқ фортепианоға. Фортепиано бізде үйде өзі тұрды. Оған қарап мен қызықтым. Енді мен өзім 5 жасымда шығардым ғой ағашқы шығармамды. Мен үлкен ағам бар, Нұрсат Бейсеқожа. Ол қазір Шымкентте директор филармонии. Өзі мені қарады, қалай мен шығарып жатырмын. Менің әкем, анам бәрі қарады, көрді, таңғалды. Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған музыкалық мектебіне берді. Бізде бірінші мектепте алғанда экзамен болады, прослушивание. Өздері көреді, қандай балада суық бар. Мені көрді, мені суықымна қарап, таңғалды, мені өткізді мектепке. Шабыт келгенде мен фортепиано отырып ойнаймын сол шығарманы. Көбінесе мен өзім шығармаларымды табиғатқа арнаймын. Біз қарапайым отбасы, қарапайым отбасынан шыққан балаларымыз, ата-анамыз сол бізді бағып өсіріп, әкеміз шаруашылықта, анамыз үйде, Нұрәлі екеуміздің екі ағамыз бар, үлкен ағаларымыз, Нұрсәт Бейсеқожа, Нұрлан Бейсеқожа, Нұрсәт ағамыз күйші композитор. Одан кейін екі кішкентай қарындасымыз бар, өсіп келе жатқан. Өзім кішкентай кезімнен ағамның күй тартқанын тыңдап өстім. Енді 5 жасымда бірінші рет қолыма домбыра алдым. Одан кейін 11 жасымда күй шығара бастадым. Білмеймін, жалпы ағамның күй тартқанына қарап па, бір кішкентай кезінен осы арман болды, домбыра тартамын деген. Ойламаған мен осындай күй шығарамын деп ойламаған, композитор боламын деп те ойламаған. Нұрәліні алғашқы байқаған өзінің отбасы, біз, ата-анамыз. Үйде анамыз сериал қарайды, енді тамақ дайындап, сериал қарап сөйтіп, Нұрәлінім сол сериалдың музыкасын фортепианода ойнап жатыр. 5 жасында бәріміз таңғалып қалдық, қалай бұлай. Өмірінде фортепиано ойнамаған бала қазір сол сериалдың музыкасын фортепианоға салып жатыр. Ағамыз консерваторияда оқып жатқан кезде, сол кезде фортепиано енді міндетті түрде өтеді консерваторияда, сол үшін үйде фортепиано болды, бірақ ешкім бұлай фортепианода ойнамаған. Алғашқы шоуға кастинг жариялаған кезде әкеміз байқады, әкеміз келіп, осындай проект болып жатыр екен, қатыссақ қалай қарайсыңдар деп, сөйтіп заявканы жіберіп, қатыстық. Композитор! Сенің өзің шығармаларың бар ма сонда? Иә. Мә, қанша шығармаң бар? 70. 70! Бірінші, менің ағам прослушиваниеге барды, сонан кейін мен бардым. Олар бізді көргенде таңғалды, келесі турға бізді өткізді. Осы бізге алтын кнопка бергенде өте қуандық. Біздің халық өте қолдайды, өте жақсы көреді біздің өнерімізді. Енді осы ақан жұлдызды мен мықты спортсменге, біздің Денистенге арнадым. Енді ол біздің елімізді әлемге танытты, Қазақстанды әлемге танытты. Енді осы Денистенімізді біз телевизиядан көп қарадық, маған өте ұнады. Нұрәлі өте ерекше бала, кейбірде таңғалып та қаласың. Өзі кішкентай болғанымен де, жасы 14-те деп ойламайсың, өйткені 14 жасар балалар көбінесе енді далада доп теуіп жүреді. Бірақ Нұрәлі тек қана өзінің болашағын емес, бүкіл отбасының болашағын ойлайтын бала. Және де
Бала демей-ақ оны бір ер азамат деуге болады. Енді әрине болашақта жоспарларымыз көп. Соның ең маңыздысы қазақ мәдениетін көтеру, еліміздің өнерін шетелге таныстыру, бүкіл әлемге таныстыру, және де тарихта із қалдыру.